Ал ендеше бейбітті ортаға шақырып, Мұхит бабамыздың көк айдай әнін бірге тыңдайық. Қарсы алыңыздар. Бейбіттен көк айдай жақсы айтатын шығар. Енді көк айдай негізі халықта көп таңдыған ән ғой. Бұдан енді мүлт кету, ол енді елдің бәрі көріп отыр. Қиянат дейсің ғой. Бұдан мүлт кету дәстүрлі қиянат дейсің ғой. Ел білетін әнді айтқаннан гөрі, ел білмейтін әнді айтқан дұрыс. Ал бас бейбіт. Құмырыс төмен ба? Көңбекші төсегімде жаталмаймын. Езімен өзін түскенде сұлу ерген. Бір ағаштай қалма, мен далмайын сен далма. Анық достым сен болсаң, ойман ауыз күлім көзмен кеткенде сен қалма. Қайдай көткен сәулем қызғайдай. Ой қалқау сен дәкмаңдай, мен дәкмаңдай. Қосылса ек ақмаңдай шам жаққандай. Төбесі ұсылулай көрінгенде аяқтың басалмаймын жыңғаққандай. Бір ағаштай қалма, мен далмайын сен далма. Анық достым сен болсаң, қойма ауыз күлім көзбен кеткенде сен қалма. Көгайдай, көткенде сәулем қызғайдай. Қолы дұрысында ермей жатыр ма, домбыраның? Еркін қағылмай жатыр ма? Сәрс. Сахнаға шыққанда адамды қобалжу болады ғой. Бірақ енді сол сахнада ән айтып тұрған кезде адамның ойында бір не болады. Енді ана қобалжуды жеңе алмаған адамды тезірек бітсе екен. Солай асығып шығып кеткен сияқты болды. Ал қымбатты қазылар алқасы, қымбатты Мырзатай аға, әдеттегідей жобаның алғашқы пікірін де өзіңізден тыңдасақ деген ойымыз бар. Олай болса, бейбіттің өнеріне деген сіздің пікіріңізді. Мен бір байқайтым, қорқақсыңдар сендер. Мынау ақтығыңыздың сынға жақындап келесіңдер ғой. Сол кезде домбыраңа ерекше бір қарап алуларың керек еді. Өзгертсем қорқам, қорқасыңдар ма? Шегіңді өзгертпегенсің. Сен шегің бұралып кеткен сияқты домбыраң шегі. Сылқылдап тұр. Басқа шыққандай бұны айтуынан өзім мен тапқаным жоқ. Қазылардың қабағы қатулы ғой. Мен бейбітті Мұхиттың көк айдай деп айтып шыққан уақытта мен басқа деңгей күттім. Бейбіт бұл әнді бір сыдырғы айтып өте шықты. Кішкене мына көңілден, жүректен шығу дейтін мәселеге мән бермеді. Әннің өзінің жаңағы мінезі, жалпы болмысы, табиғаты, соны барынша ашыла қойған жоқ деп айтқан болар едім. Сол тұрғысынан менің аса көңіліме қона қойған жоқ. Өткені бейбіт өте жақсы әнші, сол себепті бүгін Мұхит бабасының көк айдайын бұдан да жоғарғы деңгейде айтса жақсы болар еді деген ойдамын. Бейбітті сіздердің қолдауларыңызбен сахна сыртына шығарып саламыз. Құрметті көрермен, ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Ал бейбіт Қажығалиев келе жатыр. Күллі батыс өңірінің намысын арқалаған азамат, дәстүрлі әнші Хатимолла ағамыздың өзінің жақсы шәкірттерінің бірі, бір емес бірегейі. Бәке, қалай болды? Енді айып шықтым енді. Бұл енді бірінші шығып тұрғасын, кішкене ашыла алмадым.
қобалжу болды. Бірінші шумағында ашыламаған сияқты болдың, қолың жүргіңкіремеді ме домбыраға? Кішкене қобалжу болды басында. Сосын екінші шумағынан бастап ашыла бастадың. Енді өзіңнің бұл туа біткен бойыңдағы дүние ғой, бұл дәстүрлі ән деген. Сен сахнада ашылмау деген мүмкін емес дүние еді, не кедергі болды? Солай болды енді. Боларыс болды, бояу сіңді дейсің ғой. Дегенмен нашар айтқан жоқсың, жаман айтқан жоқсың, енді соңғы шешімді күтеміз Қазылар алқасынан. Сенің әріптестеріңе сәттілік тілейік, сенің әріптестерің жақсы өнер көрсетсін мына үлкен сахнада.